Сәлем, балақай! Сөздер патшалығына қош келдің. Мұнда біз неше түрлі сөздермен таныс боламыз. Бүгін біз жеміс-жидектермен таныс боламыз. Олар витаминге тола және адам ағзасына өте пайдалы. Бұл алма. Алма. Бұл алмұрт. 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 Бұл анар. Анар. Бұл анар. Бұл апельсин. Апельсин. Бұл ананас. Ананас. Бұл өрік. Өрік. Бұл банан. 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 Бұл жүзім. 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 Бұл киви. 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 Бұл құлпынай. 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 Бұл шие. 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 Ал бұл көкжидек. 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 Бұл қарбыз. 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 Бұл қауын. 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 Жарайсың, балақай. Біз сенімен жеміс-жидектермен танысып шықтық.